Райхан. Ау. Кір. Ау ағай. Кешегі Анарбай деген жігіт қайда? Ол кісі фирмалардың рекламасын жасап жүр екен. Қайдағы реклама? Айналайын, қайдағы реклама? Бүгін мына кабинетте отыратын болсын, түсің ба? Жарайды. Боссың бұл. Не болып жатыр өз саған? Кейін кездер көңкең мүлде ұнамай жүр маған. Жақсы бәрі. Өзің қалайсың, көрінбейсің, жұмысың қалай жүріп жатыр ма? Жақсы, шүкір бәрі. Жақсы жаңалығым бар саған, ұнай ма, ұнамай ма. 2-3 фирмалардан шақыртып алдым. Бір жақсы фирмамен келісімге отырып жатырмын. Құдай қаласа, бәрі жақсы болып жатса көмектесемін, уайымдама. Бастап жатқан ісіңнің алға басуына тілектеспін. Рахмет. Ағай кешегі айтқан Анарбай деген жігіт бар ғой, сол келіп тұр. Жарайды, шақыр. Жарайды. Я кіріңіз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалай бауырым? Денсаулық қалай? Жалпы қалай жетіп алдың? Шүкір, рахмет. Жалпы үйленесің ба? Жоқ, әлі бойдақпын. Кел hocam. Отыр. Иә, айтпақшы, мен саған кеше айттым ғой, біздің компаниямызға жаңадан арт-директор келді деп. Мына сол кісі, есімі Анарбай, танысып қойыңыздар. Мен есімім Бағынышты. Қуаныштымын. Жататын жері бар ма? Орналастырдың ба? Айтпақшы, қалада қай жерде тұрдың? Жоқ, ешкім жоқ. Біздің Байтерекодағы үй бар ғой? Сен тұршы. Немесе шығып кет бөлмеден. Бірақ расында бауырым. Не қалайсың? Мен есе что осы компанияда қызметке шығармын. Айналайын, қоя тұршы. Сөзімді аяқтап алайыншы. Айтамын мен де қазір соны. Сен айтатын нәрсені. Бізде расында Байтерекода бөлме бар бауырым. Соған жағастан қалай болады? Жарайды, сіздер атын жерге орналасам ғой. Жақсы. Менің көмекшім бар, Ерік деген жігіт. Сол саған көмектеседі жағасуға. Жарай ма? Қалайсың? Жақсы алашық, кел барып отыр. Зачем Ерік? Мен бармын ғой, мен боспын ғой. Өзіме апарып көрсете саламын. Қайға болғанда жаңа арт директор бар емес па? Соны үйге апарып тастау керек. Алдың айтып отқан жігіт емес пе? Дәл өзі. Айтпақ танысып қойыңдар. Бұл жігіт жаңа компанияның арт директоры, есімі Анарбай. Бұл кісі менің көмекшім, есімі Ерік. Қуаныштың бауырым. Нұреке, не қыласың? Мен әуре қып, мен сізбен біраз шаруам болып тұр, Нұреке. Жеңеше барып таныстыра берсін, жеңеше. Барып марқала таныса беріңіз, мен Нұрекеңмен сөйлесу керек еді. Жарайды, жақсы, апар. Нұреке. Иә, қандай? Айтайын сізге. Ана алдыңғы Россиядан берген қағаздар, түс қағаздар бар ғой? Цветной қағаздар бәрі келді, Нұреке. Қазір фирмада тұр. Ана цветтер маған қалыңдығы ұнамай жатыр, просто ше. Енді өзіңіз барып көресіз бе әлде? Кстати, ұмытып бара жатырмын. Мәкең бар ғой, Мәкең. Не жақта? Өзіміздің Мәке. Иә, товар әкеліп беріп жүргенше. Дәл өзі. Бана хабарласын айттым, өте салам ба десем, Нұрекең өзі бір ауыз айтшы, өтініш деді. Келіп соғып бір мәселені талқылау керек деп тұр, Нұреке. Бірінші түс қағазға соғайық, Нұреке. Сосын Мәкеңге соғайықшы. Жарайды. Қазір қол бос, барып көріп қайтайық. Болды, Нұреке. Жақсы. Так, Анарбай. И осы, так, мынау уборныйың, туалет, душ. Мына жатын бөлмең, мына қонақ күтетін бөлмең, мына кухняң. И осы, жайлап ыңғайласа бер, реттеліп жайғасасың ғой. Рахмет. Бір нәрсе керек болып жатса, хабарлас, өзім әкеліп берем. Үйдің кілті. Кешіріңіз, бір кілтті нағып алып қалдыңыз? Страховка. Қағаздардың бәрін әкеліп қойдық, Нұреке орын отыр. Нұреке, сосын мұнан клиент айтып жатыр бізге 2 күн ішінде бітіру керек, 1.200.000 аударып қойып қазір. Болды. Жалпы маған жеңгең ұнамай жүр дейін. Маған да ұнамайды. Ауырып жүр ма? Настроениесі жоқ. Сол жеңгеме көз қиын сап қой. Қайсысын сала Нұреке? Ол сол Екеуін де сала бер. әңгімесі жоқ қой. Нұреке, жеңгешем бақылау қалап қойсын. Сосын мынаның несін ауыстыру керек, Нұреке анарда покраскілері бар ғой. Солар кеткен екен. Болды, жасайды. Бәрі жасатып. Қалай жақсы орналастың ба? Жұмысың қалай? Болды, Назерке орналастым. Құдай қаласа бір айдан кейін дайын бол, қасыма көмекші қылып шақырамын сені. Ана қуанышты жаңалық қой.
Аха, жарайды. Жақсы. Зачем саған Азерке? Мен бармын ғой. Сіздің өз жұмысыңыз бар ғой. Қалайсың, Нұреке? Жақсы, жақсы. Ассалаумағалейкум. Қалайсың, Нұреке? Денсаулығыңыз қалай, Нұреке? Үш біреуін. Нұреке, міне, зыңғып жуып қойдым. 4 баллонын үріп қойдым. Алматыға смело 6 рет барып келесіз ғой, мен. Жұмыс қалай жалпы? Кешегі алып келген нелер бар ғой, қағаздар. Солар бойынша барлығын шығарып дайындап жатырық. Ертең бұйыртса дайын болады. Сіз сұрап жатыр еді. Қараңыз. Беш, брат. Нұреке ұмытып бара жатырмын мен. Ё-ма, жеңешем, енді ренжімейінші, айтсам жеңешем бір ана жігітке келіп бір басқаша өзгеріп жүр ма? Түсіне алмай жатырмын. Иә, сен де байқапсың ғой. Енді көресің ғой, кіріп шығып жүр аналардың түрлері дегенше. Кәдімгі Нұреке. Иә. Сен жалпы сол екеуіне қарайлашы. Тіке қарап жүрмін. Тіке. Не істеп, не қойып жүр? Кіммен, қалай? Екеуі машинамен бірге кетіп жүр. Тұтыдым. Көрдіңіз Нұреке, менше просто мен бір нәрсе байқадым Нұреке. Анау бір баланы алдыңыз ғой кешегі жұмысқа, аты кім еді? Анарбай. Сол келгелі бер жеңешем 360-ға секіріп кетті кәдімгідей. Түрінен ақ көрініп тұрады адамның. Иә. Жарайды, құрсын. Проблема бітпейді. Бүгін жақсылап демалайық. Болды, Нұреке. Ертең салбаспен сөйлесеміз. Болды. Нұреке, қазір нарадан шыққасынше, анау кеше Мәкеңе барамыз деп бір ауыз айтып едіңіз ғой, есіңізде ма? Иә. Кіріп шығайықшы бар. Ренжіп жатыр, маған звондап жатыр, Нұреке, сіздің телефоныңызды ала алмай жатырмын дейді. Бір соғып, жаңағы документтерін бәрін тындырып шығайықшы. Ертең десек, ертең деп жүре береміз, Нұреке. Аха? Иә, қазір демалайық. Ары бері сосын барамыз. Красавчик болыпсың. Үстіңе бір пиджак болса қатып кетеді екен. Жеңешка, не переживай. Я знаю. Жеңгешка демеші. Дана или Даночка деші. Бастығы мәйілсіз ғой. Не дегенмен. Кстати. Шаршы. Ерек бакын сол күтіп тұр бұл жаққа. Хорошо. Өліктен тындырып тастайықшы, Нұреке. Шаршап жатыр, ренжіп жатыр. Ау. Не мынау? Не, машина? Жуйдым ойбай, анам мынау деп қайтардым дегенің ғой. Баллонын үріп қойдым ғой, баллонын үріп қойдым. Ертең бұйыртса, Қойшы, зыңғып жуып қойып. Нұреке, жүрсеңші, бірінші Мәкеңе кіріп шығайықшы. Ашып берсеңші, Нұреке. Бір жарықтық әдемі ашылады да өзі де ше. Қашан алады екен? Нұреке, алла бұйыртса, Сонымен өткендегі отырыстарың қалай болды? Бәрі жақсы қыр. Бәрі күшті. Сонымен өзінде басқа не жаңалық? Бәрі күшті қырым. Иә. Ыңғайланып жатыр. Қалай қырым? Жақсы, әдемі өзіңе алмақшысың ба? Не істеймін мен құрбым оны? Бар ғой қолымда телефон. Кстати, саған айтуды ұмытпадым. Біздерге ішке жаңадан қызметкер орналасқан ғой. Соған сыйлық жасағым келген. Айдаудағы қызметкерге телефон? Жақсы қоя берші құрбым, не ғой? Саған айтайын деген, если что мен күйеуім звондап жатса, мен сенімен бірге Турцияға кетіп бардым деп айтқам. Если что звондап жатса, подтверди. Дана, менде онсыз да проблемалар жетеді. Қызықсыңдар, осындайларын қашан қоясыңдар? Если звондап давление қысып жатса, заявление жаза саламын. Ничего, құрбым, бәрі нормально. Ол и так-то тупой, жұмыстан басқа дым білмейді. Просто ты подтверди, все. Хорошо, көрерміз. О, привет. Веселец? А что, я старый, что ли? Ладно, я в душ приму. Қазір қалқынса кеп тұрам. Қалай жұмысың? Үйлесіп жатыр ма? Жақсы, шүкір бәрі.
Қалай бастың ұнап жатыр ма? Иә, жақсы адам екен. Бәрі жақсы алды. Мен ше. Жеңеше артық кетпеңіз. Бастығым әйелсіз. Қойыңыз оны. Не болды соншама? Бәрі арамыз емес пе? Ешкім ештеңе білмейді. Кстати, Анарбай, это тебе, как джентльмен. Жеңеше намыңыз артық болды, ренжімеңіз. Рахмет. Ештеңесі де артық емес, бәрі жақсы. Біздің қызметкерлерге бәрі жарасады. Оригинально. Ал, енді қайтарма. Сонда да. Рахмет. Кстати, Анарбай, есіңде ма? Саған мен айтып едім ғой офиста. Бомба жаңалығым бар деп. Иә, есімде. Турцияға 2 билет алған онлайн. Жұмыс бабымен серіктесім болып барып келгенімді қалап тұрмын. Нет, ничего невозможно. Не переживай. Жеңеше, жұмысқа енді орналастым. Бастығым бар дегенде ренжімеңіз, бара алмаймын. Нет, ничего невозможно. Не переживай. Жарайды. Кірейік. Сабағың қалай, олым? Жақсы, болады бәрі. Үлгерім бәрі дұрыс па? Кешікпей барып жатсың ба? Иә, нормально. Айтпақшы, кеше анашың үйге қонды ма, қонбады ма? Жоқ. Болды. Түсінбедім. Сәл кешегі түн жилем. Айтпақшы, әке, Иә. маған срочно үйлем тең керек болады. Жайша, Класстағы Нұрланды білесіз ғой, бойы ұзын ше. қара жігіт. Иә, соның туған күні еді, соған құрбыл бармайын деген ма? Жарайды. Қазір Каспийіңе салып жүрем. Үйге кешікпей келетін бол. Болды әке, рахмет, мен сәл кешіп келем. Күнде жылы болып тұр, әдем болып тұр, сен Турцияға кетуіңе. Көктем шықты ғой, барлық жерде күн жылайды. Айтпақшы досым, тоқташы. Сен серьезно ана еліме кетіп баратсың ба? Иә, не қылды? Оңдай емес па? Сәл оның күйеуі бар, сенің қызың бар дегендей. Жүр ғой, бәрі нормальный былай. Или мен де танысып қоясың ба? Момент жібермейсің, иә? Тикток, инстаграмда жап-жас әп-әдемі қыздар көп қой. Қойса, Мақыл әзілдесіп атырмын, өліп баратыр ғой. кеттік па? Болды. Жан, Иә. что істейші? Тұршы nerede? Айта бер. Жан, құрбым Турцияға кетіп батыр. Сонымен? Сонымен барып қайтсам, ол киім алып қайтса, мен заодно онымен қыдырып келсем, қалай ойлайсың? Спонсорларың кім? Спонсор құрбымның өзі. Жылатқан баламыз жоқ, Жан. Барып қайтайын? Қыдырып қайтайын. Жарайды. Байқаңдар. Рахмет, Жан. Ассалаумағалейкум. Отыр. Білем аға, не үшін келгеніңізді. Өзіңіз айтқандай келістім. Ертең регистрацияға Дана екеуің менімен қабаттаспай ертерек баратын болыңдар. Уайымдамаңыз ағаш. Қалай жалпы жұмысқа үйрендің ба? Иә, ақырындап. Отлично, мен өзімде боламын. Болды, соғып өте салам. Саламатсыз ба, келіңіз. Привет, дей салшы. Қалай, Анарбай? Шаруаң келесіп жатыр ма? Иә, бәрі жақсы, шүкір. Кстати, у тебя старый телефон. И тебе хотела сделать подарок. Возьми. Ой, көңіліңізге рахмет. Осы телефонда болады маған. Зачем? Ренжим, қолымда айтырма. Рахмет. Жарайды. Все, мен кеттім. Бәрі жақсы ғой. Кстати, Анарбай, мен саған ертең күшті бомба жаңалығым бар. Завтра обсудим. Хабарласам. Хорошо? Давай. Сәлематсыздар ма? Онлайн заказ бергенбіз, Анталияға 2 билет. Кімді достар?
жұмсағың ыңғайланды ма? Жақсы сау болыңыз. Турцияға бірінші баруың ба? Иә, мен бірінші рет барып жатырмын. Сенші? Жоқ, қазір барып жүр. Ничего не переживай, бәрі нормально болады, бәрі жақсы болады. Алматы. Концентрация вылета. Құрбың өзгеріп кетті ғой. Жан, мен бұл кісіге попросить еткенмін Анарочкаға. Құрбым енді келеді, заттарын да келісуге. Әкелдім Нұреке. Айтқандарыңыз бәрін алып келдім Нұреке. Ішінде қасық вилка ғана сатып жүргенсің ғой. Маған кешегі заттарды берші. Болды. Нұреке. Түсінбедім. Жайша жүр бұл заттар. Қалай ойлайсың да? Вот сука. Негізінде Анарбай мен туған жиенім. Жоқ, Нұреке, мен жаңа түсінбей қалдым. Анарбай сіздің туған жиеніңіз, е? Сонда burada лақатұрын бұл кім бұл оқып болып жатыр? Қазір, Нұреке, машинаға тұр. Мына кісі, ол кісінің сүйген қызы. Ал мына құрбың білесің. Құрбың бұл жайтты о бастан біледі. Мен өзіңді ғана ақылымды ойлама жалпы. Мен де білде осы компанияны басқарып жүрген ер азаматпын. Мықты ғой бас екен. Айта беріңіз, басқа айта беріңіз. Қазақта бір әдемі сөз бар. Екі кеменің басын ұстаған суға кетеді деген. Бұл жерде сен суға кетіп тұрсың. Саған айтатын ұсынысым, немесе бір өтінішім деп білесің. Алдағы уақытта кездескен ер азаматыңды, немесе күйеуіңді бұлай қорлама. Және де кейбір әйел қауымдары өз еркектерін төмендетпес деген. Қайттық. Нұрек анам беріп кетейін. Жеңеше, бывший, ойбай. Мынау айфоныңыз, мынау сағатыңыз. Я желаю счастья. Сау болыңыз. Білмеймін бірақ, дертімдегі мұғынды тұмшалады өмір. Мөп-мөлдір тұнығымды қоспаған оған, түсінбей қалдым тағдырды. Ол мені жалғыз, ол мені жалғыз, ол мені жалғыз қалдырды. Ол мені жалғыз, ол мені жалғыз, ол мені жалғыз қалдырды.